Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәулен қызы. Наша қорлыққа жол жоқ. Оралда осындай атаумен шара ұйымдастырылды. Мақсат – балалар мен жасөспірімдер арасында наша қорлықтың алдын алу, салауатты өмір салтын насихаттау. Айта кетейік, қалалық ішкі саясат бөлімінің ұйымдастыруымен өтіп жатқан акцияда мамандар жастарға есірткінің зияны туралы айтып, салауатты өмір салтын ұстануға шақырды. Билік синтетикалық есірткі саудасы үшін жазаны күшейтуге тырысқанмен, оны саудалайтындар тыйылар емес. Сарапшылар синтетикалық есірткіге қарсы күрес тиімді жүргізілмейді деген пікірде. Олар бұл мәселені есірткі тұтынуға әкелетін себептерді жою арқылы шешу керек деп санайды. Өйткені интернет желілерін айтпағанның өзінде көше бойында үйлердің қабырғаларында жарнамалар қаптап тұр. Ал есірткі іздеген адам оларды жарнамасыз ақтау болады. Сол себепті еріктілер ең болмағанда қаптаған көше бойындағы жарнамалардың көзін жою керек деп санайды. Адрестар қалада көп, сол адресада жана телеграм каналыға ссылка жана наша қорлық сататын ескілер сататын жерлерді белгілеп осындай ссылкаларда жазылып отырады. Әрбір емес енді жиі кездесетін зат осы енді қоғамдық кеңестің мүшелері Аслан Өтепов жана облыстық мәслихат депутаты Асел Мырзахметова осы шараны бастадық. Есірткімен күреске үлес қосып жүрген қоғам белсендісі Аслан Өтепов синтетикалық есірткінің еркін саудасына әлі тосқауыл қоя алмайтындығымызға қынжылады. Бұл істе қоғам болып біріккенде ғана нәтиже болатынына сенімді. Если взять рядом страны такие. Әлеуметтік желі, мессенджер мен интернет сайттарда есірткі сатудың жүздеген амалы бар. Алайда абалын тапқан пысықайлар бизнестерін дамытып жатыр. Ал бұл істе қоғамның жауапкершілігі белсенді болуы керек. Осындай қарқынмен есірткіге күресті тоқтатпасақ, нәтижеге жетеміз. Ендеше балаларымыздың болашағы үшін аянып қалмайық. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің мамандары таратқан ақпаратқа сүйенер болсақ, облыста есірткіге тәуелді адамдардың саны 400-ден асады. Бұл өткен 10 жылдықпен салыстырғанда едәуір кем. Яғни күрес жұмыстары көңіл көншітпегенімен нәтиже жаман емес. Айнұр Төлеуғалиқызы, Олег Писаренко, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Атырау облысында объектілердің мектеп, екі отбасылық дәрігерлік амбулатория, спорттық сауықтыру кешені құрылысына бөлінген аса ірі мөлшерде бюджет қаражатын жымқыру дерегімен Атырау облысы құрылыс басқармасы басшысының бұрынғы орынбасары мен техника ремстрой жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізу аяқталып сотқа жолданды. Әлеуметтік нысандарды салуда күдіктілер 467 миллион теңгені қалталарына басқанмыз. Жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшысына қатысты күзетпен ұстау бұлтартпау шарасы қолданылды. Серіктестіктің 79 миллион теңге көлеміндегі мүлкіне тыйым салынған. Атырау облысы құрылыс басқармасы басшысының бұрынғы орынбасарына және тағы да бір тапсырысшыға қатысты үй қамақта ұстау бұлтартпау шарасы қолданылды. Арестное имущество ТО на суд. Техника ремстрой жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшысына қатысты күзетпен ұстау бұлтартпау шарасы қолданылды. Серіктестіктің 79 миллион теңге көлеміндегі мүлкіне тыйым салынды. Ал Атырау облысы құрылыс басқармасы басшысының бұрынғы орынбасарына және де тағы бір тапсырысшыға қатысты үй қамақта ұстау бұлтартпау шарасы қолданылды. Ақтауда бұзақы жастар тұрғын үйге 150 мың теңге көлемінде шығын келтірген. Сотқарлар лифтпен кіреберісті сойқандаған. Вандализм акті керемет бір тұрғын үй кешеніндегі бейнекамераларға түсіп қалған. Бұзақылық нәтижесі бойынша лифт кабинасын шақыруға арналған 3 табло зақымдалған. Ал тұрғындар болса, ендігі кезекте жөндеу жұмыстарына жауапкершілікті кім мойнына алады деп налып отыр. Полиция Мангистауской области. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері бұзақыларды іздестіруде, жеке бастары анықталғаннан кейін заң нормалары бойынша жазаланады. Орал қаласында 5 бірдей бағдаршам нысаны істен шыққан. Өңірдегі қозғалысты реттеуші құрылғылардың жарамсыздығы, ауа райының қолайсыздығы мен автокөліктердің соқтығысуынан, дейді мамандар. 5 аумақтың бірі Деркөл кентіндегі бір айдан бері істен шыққан бағдаршамға қатысты тұрғындардың базынасын тілшіміз біліп келді. Міне, құрметті көрермендер, көріп тұрғандарыңыздай, біз қазір постсовет аялдамасының қиылысында тұрмыз. Бұл жерде бағдаршамдардың барлығы бірдей істен шыққан, тіпті мынау жаяу жүргіншілерге өтуге болатындығы жайлы белгі де қойылмапты.
Бұл жерде жазатайым жағдайдың алдын алу үшін жарықшамдарды қайтадан іске қосу керек. Тут пересечение улицы. Басты мәселе, бұл жерде мектеп пен балабақша бар. Көліктер әрлі-берлі ағылып жатыр. Балаларды таңертең апарып, кеште алып қайтқанда тым қиын. Құзырлы органдар тиісті шараларды қолдану керек деп ойлаймын. Адамдардың қауіпсіздігі маңызды болу керек қой. Жалпы саны қала бойынша 5 бірдей бағдаршам істен шыққан. Олар Сәлім Айтқұлов көшесі бойынша 2 бағдаршам саны Саратов тасжолының бойындағы көліктерді реттеуші құралдар. Жауаптылар аталған аумақтағы нысан бойынша жөндеу жұмыстарының ұзаққа созылуын бөлшектердің тапсырыспен келетіндігімен байланыстырды. После топорного объекта поселок Деркол. Деркөл кенті аумағындағы бағдаршам бір айдан бері істен шығып тұр. Себебі процессор мен модулі жанып кеткен. Біз қазір керекті бөлшекке Ресей қаласынан тапсырыс бердік. Қажетті құралдар келген бойда біз орнататын боламыз. Бөлшекті Ақтөбе қаласында да жасап шығарады екен. Бірақ мамандар Ресейден келетін бөлшектердің қызмет етуі ұзақ болады дейді. Ал қала бойынша алдағы уақытта Белинский, Луговая және Сырым-Датлы мен Желаев трассасының қиылысына бағдаршам орнату жоспарда бар екен. Жақсылық Зинеш, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК-42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында электр желілерінің 82% тозығы жеткен. Қордаланған мәселе жылдар бойы жиналып, бүгінде өзекті проблемаға айналды. Сала мамандары биыл облыс көлемінде 3000 бағананы алмастырып, кішігірім жөндеу жұмыстарын жасаймыз деп отыр. Бүгінгі таңда Жаңғалада 160-қа жоқ, Бөкейордада 10 бағана, Ақжайық пен Бәйтерек ауданында тозығы жетіп, көненің көзі болған бағаналарды жаңасын алмастырған. Электр энергиясы жайлы толығырақ келесі сюжетте. Батыс Қазақстан облысында электр желілерінің ұзындығы 20 мың шақырымнан асып жығылады. Олардың 82%-ның тозығы жеткен. Жөндеп алмастыру қажет бағана көп. Мамандар биыл облыс аумағында 3000 бағана жаңартылады деп айтады. Биылғы серіктестікке бөлінген жалпы қаражат, мына жылыту маусымына дайындық деп айтамыз. Өзіміздің тарифтен 707 миллионды 240 мың теңге қарастырылып отыр. Қазіргі уақытта осының 153 миллионды 400 мыңын егеріп жұмыстарын жасап отыр. Облыс орталығы мен Шалғай ауылдағы ағайын уақытылы жөнделмеген желілердің кесірінен екпіні қатты жел мен қыста боранның кесірінен жарықсыз отырады. Электр энергиясы саласында тозығы жеткен бағаналардан бөлек кадр мәселесі де өзекті. Мардымсыз жалақының кесірінен білікті мамандар қызметінен кетуде. Қазіргі алып отырған мына екінші разрядтағы электромонтерлеріміздің жалақысы 82 000 теңге, ол енді қолға алып, ұсталып қалғаннан қалғанда 68 бенен 73 мың ортасында. Ондай жалақыға бізге қазір білімді, жақсы жанды көлікетерінде маман тауып өте қиын жағдай. Оған өзіңіз ойлап қарасағызды қазір ешкінде келмейді ондай жұмысқа. Сөнген жарықты жалғайтын маманның тапшылығы мен құлағы ұлтырған бағаналардың жырынан бөлек ауылдық жерлерде жиындық трансформаторларды қоршауда өзекті проблемаға айналған. Мамыр айында Жаңақала ауданында ойын баласы Аманжол тоққа түсіп қос қолынан айырылды. Негізгі мына астында үлкен-үлкен қосалқы станциялар, олардың бәрінде қоршаулары бар. Мына кешегі Жаңғалада бала кіріп кеткенде енді ауылдың ішіндегі жиындықты трансформаторлар пункт дейді, олар кішкене ғана. Ауылдық жерлерге жаңағы жарық беріп тұрған жер, оның көлемі 1-2-3 болады. Осыдан кейін 173 дана дайындап отырмыз. Оған қазір бізде 20 миллион қаржы керек болып отыр. Өткен жылы аймақтық электр энергиясын тасымалдайтын компания әкімдіктің қарамағына өтті. Былтыр әкімдік есебінен 17 техниканы сатып алып берген. Облыс әкімдігі 2023-2025 жылдар аралығында энергетика саласындағы қордаланған мәселені шешу үшін 20 миллиард 300 миллион теңге көлемінде қаражат бөлуді жоспарлап отырған көрінеді. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК-42 телеарнасы. Ойын алаңына барған сайын тізелері қанап келеді. Ульяна Громова 9 мекенжайының тұрғындары осылай деп арнамызға шағым түсірді. Айтуларынша жауаптылар балалар ойын алаңына цемент жабынын төсеп тастап кеткен. Ұшыққан мәселемен шу шыққан аула жайлы тілшітар қатысын. Есік алдындағы асыр салып ойнаған баланы көргенде көңіліңде күмән сейіледі. Бірақ бұл жерде бүлдіршіндер ойнап жүріп отбасама деп алаңдайсың. Сөзімізді қуаттап, немеремді алаңға ойнауға жіберсем, үнемі жарақаттанып келеді дейді Күләш апамыз. Мұнында балдарым, бұнықтарым келеді осында. Осында келеді, қажды раз келген сайын қызылған недері, қаленкілары. Постоянно солай жылап келеді. Ан жерде құлап қалып, мұн жерде құлап қалып, балдар бір-бірімен тебелсет, итерсет.
Ағымдағы жылы Орал қаласы бойынша аулаларды кешенді абаттандыру бағдарламасы негізінде 29 нысанда абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда 29 ауланың барлығына бірдей жарықтар, қоқыс жәшіктері және орындықтар орнатылып, 22-сіне асфальт бетон жабындысы төселді. Аталған аумақ бойынша құзырлы органдарға барған болатынбыз. Олар ауланың пайдалануға берілмегенін алға тартты. Громова көшесі 9, Производственная көшесі 9 мекенжайлары бойынша аула аумағында бүгінгі таңда бетон жабындысы, оның үстінде балалар және спорт ойын құрылғылары орнатылған, резинка жабындысы төселмеген. Қазіргі кезде Северо-Восток көшесі 9 мекенжайында резинка жабын төсеу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр балалар алаңында. Яғни кезең-кезеңмен осы жұманың соңына қарай осы Громова 9 көшесіне резинка төсеу жұмыстары басталатын болады. Жалпы абаттандыру жұмыстары кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Асфальтпен апталып, резинкемен қапталғаннан кейін ғана пайдалануға берілуі тиіс. Алайда жауаптылар ешқандай белгі қойып, қауіптің алдын алмаған. Айта кетейік, өңір бойынша әлі де үш аула дәл осындай жағдайда тұр. Балалардың қауіпсіздігі басты назарда болуы тиіс. Жақсы Зинеш, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Осы күнге дейін жаңбырдан көз ашпаған қала тұрғындары аптап ыстықтың әр сәтін тиімді пайдаланып қалуға тырысуда. Алайда қан қысымы жоғары жандарға ыстық қалай әсер етеді? Жедел жәрдемге түсетін қоңыраулар көбейді ме? Тілшіміз тарқатсын. Өткен демалыс күндері жағажайлар мен өзен көлдердің жағалауларында ине шаншар жер болмады. Көптен күткен аптап ыстыққа қыздырынып, суға түсуге мүмкіндік алғандардың қатары қалың. Ауа температурасының көтерілгеніне қарамастан, жедел жәрдем қызметі әдеттегенше жұмыс істеуде. Алайда созылмалы аурулары мен қан қысымы бар қарттардан шақыртулар жетісетін болыпты. Ауруханаларға келіп түскен науқастар аз емес. Солардың бірі 75 жасар қала тұрғыны Балзир Ахметжанова. 240-260 осында 240-пен келдім. Кеше тек бірінші раз ғана кеше система алғаннан кейін 140-та 80 болдым. Қуанып кеше тамағымды ішіп, рахаттанып сөйттім. Докторлар жақсы қарап отыр. Қазір қалалық ауруханада қан қысымы жоғары бірнеше науқасқа медициналық көмек көрсетілуде. Дәрігерлер жаз айларында күн астында көптеп жүрмеуге кеңес береді. Бас киім киіп, көбірек су ішу қажет. Бүгінгі күнде жаңағы қабылдау бөліміне 20-30 адамға шейін күніне обращение болады. Соларға рекомендация беріліп, үйлеріне жіберіледі. Нағыз жағдай ауыр науқастарды енді ауруханаға қабылдаймыз. Шілденің шіліңгірінде еңбек етіп жүрген коммуналдықтар қыстың қаһарлы аязында да шыжыған қатты ыстықта да жұмыс орнымыздан табыламыз дейді. Көлеңкені аралап жүру жасаймыз ғой енді. Бәрі жұмыс жасаған жұмыс жасап кеткенде белгілі ыстық білінбейді ғой. Мен тем более сварклеп отырамын ыстыққа деген независимо. Үйреніп кеткен ғой организмімізді бұл. Ал шаһар қонақтары аптап ыстықта сусынсыз жүрмейтіндерін айтады. Лето странное, конечно, сначала было тепло. Тек қана сусынмен жүреміз. Өйткені қатты ыстықта қаланы аралау үшін тек қана салқын сусын болмаса, құлап қалатын сияқтымыз. Сол себепті де балаға да өзімізге де сусынды бірге алып жүреміз. Ойын баласына қатты ыстық екенін түсіндіре алмайсың. Сол себепті күннен осылай қорғаймыз. Төтенше жағдайлар басқармасы алдағы 2 күнде ауа температурасы 42 градусқа дейін ыстық болатынын айтады. Аптапта саулығымызға сақ болайық. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірмен телекөрермен, бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Әрі қарай сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастырады. Спасибо, Айдана. Добрый день, уважаемые телезрители. Вы смотрите новости в эфире телеканала ТДК 42. 58% казахстанцев испытывали трудности в получении лечения во время пандемии. Фармацевтическая компания «Штада» представила в Казахстане результаты 4-го ежегодного международного исследования о состоянии здравоохранения в постковидный период. В Казахстане просили более 2000 человек. Согласно последним исследованиям, не смогли вовремя записаться к врачу 30% казахстанцев. 28% опрошенных в Казахстане уточнили, что не смогли найти нужные лекарства в аптеке из-за перебоев с поставками. Еще 16% казахстанцев не смогли купить лекарства из-за финансовых трудностей. Все-таки население отметило, что было трудно иногда найти лекарства. И, возможно, из-за перебоев поставки в аптеку. Этот процент он у нас выше, чем среднеевропейский в других странах.
Казахстанский исследовательский центр САНШ ранее также проводил похожие научные исследования с целью изучения масштабов эпидемии коронавируса. Опрос показал, что правительство не было подготовлено к пандемии. Медицина Казахстана не способна бороться с эпидемией. Исследователи пришли к выводу, что по разным причинам большинству больных диагноз официально не был поставлен. Основная причина – перегруженность медучреждений и ограниченные диагностические возможности. Исследование немецкой компании также выявило недостатки системы. Люди не могли позволить себе купить иногда лекарства. С другой стороны, во многих европейских странах существует страховая медицина, и очень много лекарств покрывается страхованием. Согласно анализу центра САНШ, нехватка медицинских работников также ощущалась более остро в крупных городах из-за высокой заболеваемости. Это исследование подтверждает тот факт, что большинство пациентов лечилось самостоятельно, когда получить медицинскую помощь было невозможно. Многие именно в соцсетях узнавали, где искать отсутствующие в аптеках лекарства. Исследователи утверждают, что люди больше полагаются на соцсети, чем на медицинские учреждения или власти. У людей с сократившимися доходами выросли расходы на лекарства, которые составили значительную часть трат семейного бюджета. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК 42. Качество и состояние дорог будет влиять на рейтинг акимов. Об этом сообщили в Министерстве индустрии и инфраструктурного развития республики. Ведомство планирует ввести обязательную экспертизу качества ремонта улиц населенных пунктов. Уже подготовленные системные меры, направленные на усиление контроля в отрасли, а также актуализацию профильных нормативных актов. Все подробности представители министерства рассказали в интервью нашему телеканалу. Только ленивый не ругал дороги, и эта тема уже вошла в разряд привычных наряду с погодой и с ценами. Однако теперь помимо разговоров и ругани в адрес местных властей прибавится и действия сверху. Теперь акимов будут оценивать по дорогам, то есть на рейтинг руководителя региона повлияет как качество, так и состояние дорожного полотна. Такое заявление сделали в Национальном центре качества дорожных активов. На данный момент у местных исполнительных органов на согласовании находится методика присвоения рейтинга, которая направлена комитетом автомобильных дорог. Там предусмотрены 5-6 критерий. Это первое – опрос населения, это довольствие именно качеством дорог. Второе – это индекс безопасности, это образование дефектов уже на принятых участках во время гарантийного периода, сколько дефектов образовалось, как дорога себя качественные характеристики показывает. А далеко за примером ходить не надо. Западно-Казахстанская область уже мелькала в антирейтингах по дорогам, и тут не только местное население, а и сам президент указал на регион, сказав, что виновные должны быть наказаны. Ответственным сделал премьера, который уже приезжал в нашу область и сам осмотрел дороги, и, судя по его словам, был весьма недоволен. Ровно год назад ваш заместитель, курирующий эту сферу, по поручению президента был освобожден от занимаемой должности. Прошел год, но ничего не изменилось. Почему для качественного и быстрого решения проблем региона обязательно необходимо вмешательство президента? Еще будет смотреться такой момент при проверке, как применение новых технологий и насколько они используются акиматом, эффективность и так далее. К слову, по РК в 2021 году Национальный центр совершил порядка 8000 выездов, было выявлено около 9000 дефектов и оказалось, что 30% материалов не соответствует стандартам. Есть республиканские дороги, есть местные дороги. Вот. Соответственно, республиканские дороги 25 тысяч километров. Там качественные характеристики более лучше показывают. У нас нами меньше выявляется дефектов. На местных исполнителях имеются определенные нарекания, неправильные проектные решения. Бывает плохая работа служб технического надзора, которые курируют данные дороги. Есть ряд причин, по которым данные были. Это кадровый дефицит. Пока акиматы сами разрабатывают проекты и разыгрывают, и принимают, и реализуют. Вот тут-то и кроется коррупционный риск, говорят в центре. А после введения обязательной экспертизы качества ремонта улиц населенных пунктов, говорят в министерстве, Национальный центр будет рассматривать и проводить экспертизу всех проектов. Гульнара Умарова, Олег Писаренко, ТДК 42.
В сентябре в Западно-Казахстанской области начнется отстрел сайги. Данным способом чиновники решили сократить популяцию животных. Выполнение этой задачи возложено на Охотзоопром. Интересным является тот факт, что отстреливать будут не выборочно, то есть больных и слабых, а всех подряд. Таким образом, планируется сократить количество сайги на 80 тысяч голов, что составит 10% от уральской популяции. Но ученые по сей день считают, что данная мера не решит проблему. На съезде с чиновниками в столице Казахстана были подняты вопросы вреда, нанесенные сайгаками аграриям области. По мнению ученых, сайга здесь не при чем. Надо проводить именно исследования, изучать емкость степи, то есть какое количество скота она может прокормить, какое количество при этом сайги она может прокормить. То есть нужны такие исследования. На 82% изношены линии электропередач в Западно-Казахстанской области. Ряд опор и электролиний не меняли порядка 60 лет. В АО «Запказрэк» сообщают, что в текущем году запланировано отремонтировать порядка 2500 километров электросетей, а также замена опор линий электропередач. Сегодня протяженность электросетей в Западно-Казахстанской области составляет свыше 20 тысяч километров. Согласно норме, ежегодно капитальному ремонту подлежат порядка 10% линий электропередач. Но на сегодняшний день компания в силах заменить лишь до 2% от необходимого объема. С 1 января 2022 года у нас тариф на транспортировку с 4,32 до 6,18 подняли. И за это у нас ремонтный фонд. Сумма на ремонт, капитальный ремонт, ну, текущий ремонт, ремонтный фонд составляет сейчас от 300 миллионов, сейчас 707 миллионов составляет. Сейчас уже проведена замена электроопор в районе Байтерек, в Жангалинском районе, поселке Янайкино. Также запланированы работы в Теректинском районе. В Уральске самая проблемная – старая часть города. Проблемные участки есть, у нас сейчас износ большой из-за этого. И вот сейчас у нас самый бич – это когда бураганы, ветры, деревья. Пропилка деревьев – это большие трудозатраты, потому что их вывести надо, обрезать. Да? Как заявляют в компании, сегодня здесь не хватает спецтехники и рабочих. Нехватка специалистов наблюдается из-за низкой заработной платы. К примеру, электромонтеры второго разряда получают зарплату порядка 80 тысяч тенге. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Асылбек Абикенов, ТДК-42. Осудили и тут же амнистировали замакима Костанай и экс-руководителя отдела ЖКХ. Чиновники признаны виновными в том, что проявили халатность и превысили должностные полномочия. Дело рассматривали в сокращенном порядке, так как подсудимые признали свою вину. Это Притобольский парк. Именно за установленные здесь незамысловатые малые архитектурные формы экс-руководитель отдела ЖКХ Костаная Наурызбай Мусин оказался на скамье подсудимых. Их закупили почти за 95 миллионов тенге, а можно было бы за 18,5. В итоге ущерб государству составил 76 миллионов тенге. Назначить наказание в виде ограничения свободы сроком на 2 года с пожизненным запретом занимать должности на государственной службе судьи в органах местного самоуправления, Национальном банке Республики Казахстан, его ведомствах. А уже в сговоре с зам. Акимом Костаная Ануарбеком Касимовым, которому суд назначил 1 год ограничения свободы, бывший руководитель ЖКХ Наурызбай Мусин заставил подрядчиков оплатить смену брусчатки на одной из проблемных улиц города и проспонсировать имиджевые ролики в одной из местных газет. Ваша вина в инкриминируемых правонарушениях, несмотря на то, что дело рассматривалось в сокращенном порядке, нашла свое полное объективное подтверждение допросами потерпевших, представителей с вашими собственными признательными показаниями, а также в ходе подготовки к судебному заседанию суд тщательно исследовал материалы дела. Вот только по амнистии в честь 30-летия независимости бывших чиновников освободили от наказания. Правда, пожизненный запрет занимать должности в госструктурах и финансовых организациях все же остался. В суде также сообщили, что подсудимый ущерб государству полностью возместил. Где только взял такие деньги, экс-чиновник, а ныне заместитель руководителя ДЮ США, неизвестно. Вообще, должность руководителя отдела ЖКХ в Костанае давно зарекомендовала себя как расстрельная. Каждый второй чиновник с этого кресла оказывался на скамье подсудимых, либо же за колючей проволокой. Взять хотя бы предшественника Наурызбая Мусина Алексея Тарасова. Его несколько лет назад приговорили к 3 годам лишения свободы за воспрепятствование предпринимательской деятельностью и злоупотреблению должностными полномочиями. Нина Шапо, Елена Досова, Андрей Сысоев, ТДК-42, Костанай.
Ущерб в размере 150 тысяч тенге. В Актау малолетние вандалы решили проверить на прочность лифта и в целом подъезд в жилом доме. Они чуть не разгромили подъезд, жалуются жители. Видеокамеры в жилом комплексе «Керемет-1» сняли на видео акт вандализма. Повреждены три табло для вызова лифтовой кабины. Жильцы задаются вопросом, за чей счет будут проводиться ремонтные работы. Полиция Мангистауской области юных вандалов в данный момент разыскивает. Они будут привлечены к ответственности согласно правонарушениям после установления личности. Около 73 тысяч грантов для поступления на бакалавриат выделило Министерство науки и высшего образования на 2022-2023 учебный год. Ведомстве добавили, что для поступления в магистратуру выделено более 13 тысяч грантов, а в докторантуру более 1800. Сколько грантов выделено вузам Западно-Казахстанской области, узнавал наш корреспондент. В текущем году в ведущие вузы Уральска будут приняты около 3-3,5 тысяч выпускников. Из них около 1400 получили возможность обучаться бесплатно. В этом году я закончил 11 класс, выбрал предметы для сдачи ЕНТ, физику и математику. Собираюсь поступать на физик-инженера-электрика. Пришел подавать документы в ЗКУ. Я читал в интернете, что в общей сложности на эту специальность выделено 860 грантов. Надеюсь, что я выиграю один из них. ЗКУ имени Мухамбета Утемисова в этом году примет около 2-2,5 тысяч выпускников. Отметим, что 40-45% из них – абитуриенты из других областей. Остальные – уроженцы Западно-Казахстанской области. Порядка 80% – сельские выпускники. Вузам ежегодно выделяется 450-600 грантов. В другом вузе, в ЗКТО имени Жангирхана, на бакалавр примут более 1000 выпускников. Для них подготовлено 750-800 грантов на бесплатное обучение. С 13 по 23 июля прием документов на грант. Стоимость обучения варьируется в пределах 430-490 тысяч тенге. Отметим, что сейчас пороговый балл для поступления на педагогические специальности составляет 75, на остальные 50 баллов. После обучения важный момент для студентов – трудоустройство. Университеты предоставляют для выпускников разные варианты. Например, в университете имени Жангирхана в этом году 1100 выпускников окончили бакалавриат и магистратуру. 151 из них уже трудоустроены. Для обеспечения занятости функционирует центр карьеры. Именно благодаря этой программе 80% выпускников прошлого года трудоустроены. Айбар Шаликерова, Марина Горбук, Мирбуат Джигипаров, ТДК-42. Это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. В студии работал Сергей Уланов. Спасибо за внимание и до встречи в эфире.